Билік баға бақылауда деп сендіріп бақса да жағдай басқа. Өңірімізде өсімдік майынан кейін бірден сүт өнімдері, жұмыртқа, қара құмық, қант және тағы да басқа азық-түлік бағасы шарықтады. Қарапайым жұрт қалта қаққан бағаның байыбына бара алмайды ал. Негізгі тұтыныстағы өнімдердің құны тіпті құтырды. Тағам құны неге тұрақтамай тұр? Бағаны бақылаушы кім? Тілші біліп көрді. Дүкен сатушысы азық-түлік өнімдерінің бағасы көтерілгендігін жасырмайды. Тіпті күн сайын болмаса да күнара баға құны құбылып тұрады екен. Сондай-ақ тұтынушылар тарапынан шағым артқан күнбағыс майының 1 литрі 690 теңгені құраса, бұған дейін ол 590 теңге болған. Не только масло. Май ғана емес, нан да, кәмпиттер бағасы да қымбаттап кетті. Сұйық май елімізде өндірілсе де сұмдық көтеріліп кеткен. 5 литрлік сұйық май бағасы бұрынғыдан тағы 400 теңгеге қымбаттаған. Жаңа жыл келе жатыр, айлық өскен жоқ. Баға не себепті өсіп жатыр? Белгісіз. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, күнбағыс майы 18,5%-ға, жұмыртқа 17,7%-ға, ұсақ қант құны 13,9%-ға, қызанақ 18,5%-ға, қияр 15,7%-ға, сарымсақ 10,4%-ға, картоп 2,5%-ға қымбаттаған. Қарағандылықтар бағаның қымбаттауына орай өздеріне тек қажетті дүниені ғана алатындықтарын айтады. Ал кәсіпкерлік бөлім саласының өкілдері болса, Қазақстанның басқа қалаларымен салыстырғанда Қарағанды қаласында бағаның өсу динамикасы қатты байқалмайтындығын айтады. Баға құнын әкімдіктер мен басқа да құзырлы органдар үнемі қадағалап отырады мыс. Тауарларға тапшылық болмағанымен бағаның өсуі сезілген. Қазіргі таңда бағаның өсуі бізде сырттан келетін өнімдерге, яғни сұйық май және де гречка, қант өнімдеріне байқалуда. Бұл жерде негізгі себебі жаңағы урожайдың төмен болу себебінен ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің бағаны көтеруінен бұл болып отыр. Әкімдік өкілдері ірі супермаркеттермен жұмыс жүргізген мамандар баға құнын 5%-дан асырмау қажеттігі жөнінде келісімге келген. Жеміс көкөніс өнімдері ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілермен басқа аймақтарға жоғары бағамен жеткізуге сұраныс болғанына қарамастан, Қарағанды облысының тұрғындарына қажеттілік белгіленген бағамен жеткізуге келісімшарт жасалды. Жұмыртқа бағасына келер болсақ, баға еліміз бойынша бір себеппен өскен. Ауыл шаруашылығы өндірушілермен келісілген меморандум бойынша сауда орындарына СПК сарыарқа арқылы біз стабилизационный фонд арқылы бұл тауарларды осындай бағамен жеткізіп, халыққа төмен бағамен сатылуды жұмыстарды жалғастырудамыз. Қарағанды облысында 4 құс фабрикасы тіркелген, олардың барлығымен сауда желісіне жеңілдікпен 240 теңгеден беру туралы меморандумдар жасалған және 250 теңгеге ол халыққа сатылады. Ал нарықтағы баға құны 300 теңгеден жоғары. Айдын Тонтай тегі Серік Тоғаев, Владимир Мисилюк, 5-ші арна.